Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы алдымен аңдатпа. Қазақстандық компания Ауғанстанда темір жол салады. Төселетін рельстер де біздің өнім. Жағдай оңалмай тұр. Үндістан мен Пәкістан шекарасында тағы да оқ атылды. Шығыс қазақстандық альпинистер мұзтаудың шыңына шықты. Қазақстандық компаниялар ауған жерінде темір жол салады. Бұл туралы бүгін мәжілістегі үкімет сағатында сыртқы істер министрі хабарлады. Бейбет Атамқұловтың айтуынша, шойын жолға қажет рельстерді де Ауғанстан үкіметі біздің елден сатып алмақ. Шамамен 350 мың тоннасына тапсырыс беріп отырым. Бұдан бөлек министр Үндістандағы 68 отандасымыздың барлығы елге жеткендігін мәлімдеді. Қазір Дели Астана, Дели Алматы арасындағы рейстер қайта жанданды. Естеріңізде болса, Үндістан мен Пәкістан арасындағы кикілжіңнің кесірінен Деліден Астанаға қатынайтын ұшақ рейстері уақытша тоқтатылған. Бүкіл пассажирлер елшілікте болды. Елшілік бүкіл көмегін көрсетіп, олардың бәрі елге қайтты. Ең басынан бақылауға алып, назарымызда болды. Сол біздің консул, елшінің өзі сол нені топта жұмыс тобын басқарып, сол біздің қалған пассажирлердің бәрін сол жәрдем беріп. Астана мен Алматыға бүгін кешке қарай Үндістан астанасынан тағы да екі ұшақ келіп қонады. Бұл туралы сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров хабарлады. Шу кестесінің шегерілуіне қарағанда қос рейс өзге елдердің аумағы арқылы орындалады. Кішкене шегеруімен шайындап жатыр, сондықтан қарағанда олар басқа үшінші мемлекет арқылы ұшатын түрі бар. Оман немесе Иран арқылы. Басқа да шетелде жүрген азаматтарға айтарымыз, қандай да бір қиын жағдайда болған кезде елшілікке хабарласуға ұялмаңыздар. Елшілік ол біздің бүкіл қазақстандықтардың үйі, барып қандай да көмек сұрауларыңызға болады. Осы Үндістан мен Пәкістан арасындағы жағдайдың ушығуына байланысты Шанхай ынтымақтастық ұйымы жоспарлы шараларының біразын кейінге шегерді. Бұл туралы біздің елдің сыртқы істер министрлігі хабарлады. Естеріңізде болса, ақпан айында Кашмирдің Үндістанға қарасты аймағында теракт болып 46 әскери ажал құшқан еді. Жарылысты Даиш Мұхаммед лаңкестік тобы ұйымдастырған. Ресми Дели сол содырларды Пәкістан үкіметі қолдады деп ашу шақырды. Содан бері шекарадан тыныштық кеткен. Атыс шабыс бір сәтке тыйылмай тұр. Тақырыпты әріптесім Бақыт Топтаева тарқатады. Бақыт, екі елдің бітімге келу үшін жаңағы Шанхай ынтымақтастық ұйымы қандай да бір шара қолдануы мүмкін бе? Бауыржан, жарыға сәйкес ынтымақтастық ұйымы мүше елдердің өзара текетіресін күн тәртібіне шығармайды екен. Десек те ұйым қандай да бір шара қолданбас бұрын қос елде бір бітімге келеді деген үміт бар. Себебі екі ел арасындағы әскери қақтығыс шекарадағы халықтың өміріне қауіп төндіреді. Жалпы Кашмирдегі халықтың қазіргі жағдай туралы бірер сәттен соң баяндайын. Соңғы бірнеше күнде Кашмир аймағындағы Үндістан мен Пәкістан әскерилері алма-кезек оқ жаудырды. Шекарадағы шиеленістің салдарынан 11 бейбіт тұрғын қапыда көз жұмды. Атап айтқанда 4 үндістандық жазатайым оққа ұшқан, ал шекараның арғы жағында 7 пәкістандық дәл осылай көз жұмған. Олардың бірі 18 жастағы Сатхир есімді бозбала. Наурыздың бір күні ол ағасымен бірге шекараға жақын ауылға жұмыс іздеп шыққан. Мен текстиль накиалдан жұмыс тапқан едім. Менің бауырым да сол маңында жүрген. Екеуміз де сол күні екі жақта жұмыс істеп жүредік. Аяқ асты атыс басталып кетті. Шамамен кешкі сағат 6 мен 7-нің арасында болған жағдай. Осылайша шекара маңындағы бейбіт халықтан маза қашты. Өз өмірі үшін қауіптенген пәкістандықтар Хатиан Бала аумағына бас сауғалады. Шекаралас Кашмир тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында ел үкіметі бақылау аймағында арнайы лагер құрған. Жергілікті әкімшілік мұнда келгендерге ас-су, жылы көрпе, дәрі-дәрмек жеткізіп берді. Қысы қатты аймақтағы жұртты бір жерге жинап, керек жарақпен қамту да оңай болмай тұр. 60 отбасын қабылдадық. Барлығын санағанда 400 адамнан асады. Бүгін таңертең 385 адам болатын, бірақ артынан тағы 6 отбасы келіп қосылды. Сондықтан қазір 400-ден асқанына сенімдімін.
Халықтың қауіпсіздігі үшін Пәкістан арнайы лагерь ашса. Үндістан үкіметі шекарадағы тұрғындарға арнап бункерлер салып жатыр. Сөйтіп Пәкістанмен шекаралас аймақта 14 мыңдай жер төле салмақ. Шекарада атыс басталғанда тұрғындар отбасымен осындай бункерде жасырын алады. Құрылыс жұмыстары былтыр маусымда басталып қойған көрінеді. Инженерлердің есебінше мұндай бункерлерді салуға 60 миллион доллар жұмсалады. Екі жақты осылайша сақтық шараларын қолға алған. Десек те, Пәкістан тарапы Үндістанға қатынайтын пойыз байланысын қайта іске қосты. Пәкістанның Лохар қаласынан Үндістандағы Аттари мен Дели қатынайтын отарба екі ел арасында достық пойызы деген атауға ие. Темір жол қатынасының тарихы 1976 жылдың 22 шілдесінен бастау алады. Әр сәрсенбі мен жексенбі күндері аптасына екі рет қатынайды. Бірақ шекарадағы қауіптен соң бір айдан бері жүрмей қалған еді. Біз мұнда ақпанның 12-сі күні келгенбіз. Осында біраз қала тұратын сияқтымыз. Пойыз жұмысын тоқтатқан соң Үндістандағы балаларымыз уайымдап қалып еді. Егер соғыс болса, арадағы темір жол қатынасы мүлде доғарылуы мүмкін. Пойыз қайта жүре бастады. Бейбіт тірлік ары қарай да жалғасын табуы тиіс деп ойлаймын. Пәкістан мен Үндістан үкіметтеріне темір жол қатынасын тоқтатпауды сұраймыз. Бақыт, мына пойыз қатынасының қайта жандануы, Пәкістан мен Үндістан арасында қайтадан тыныштық орнайды дегенге, қандай да бар осындай болжам жасауға негіз бола ала ма? Бауыржан, өкінішке қарай олай деу әлі ерте. Соңғы түскен ақпарға сәйкес, бүгін таңертең Пәкістанның әскерлері Үндістандағы шекараға қайтадан оқ атқан. Түсінікті, рахмет, біз жалғастырайық. Енді әңгіме ауанын қайтадан мәжілісте өткен үкімет сағатына бұрайық. Бұл жиында сыртқы істер министрі еліміздің Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде атқарған шаруаларын баяндаған болатын. Бүгінгі өзекті бағдарламасының өзегі осы тақырып. Дәл қазір көрейік. Еліміздің Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде атқарған ісі зор. Қазақстанның бейбіт бастамалары баршаға үлгі. Шиеленістерді реттеп, шектеулерді жеңілдетіп, әскери іс-қимылдарды доғаруға да атсалыстық. Кеңеске төрағалық еткен екі жыл ішінде ауыз толтырып айтарлық жетістіктер аз емес. Бүгін мәжілісте осы бағыттағы жұмыстардың қорытындылары тарқатылды. Өзектінің кезекті санында осы тақырып арқау болмақ. Ассалаумы ғалекум. Астананың месседжі айқын, ол блоктық ойлаудан арылу және әлемдік күн тәртібінің түйінді мәселелері бойынша пәтуаға қол жеткізу үшін жетекші державалардың арасында инклюзивтік диалогтың қажеттігі. Қазақстанның қауіпсіздік кеңесіндегі жұмысы кезіндегі жетістіктердің көбіне көп мемлекет басшысының сыртқы саясаттағы белсенді қызметінің және оның принциптік бейбіт сүйгіш бастамаларының арқасында мүмкін болғанына еш күмән жоқ. Қазақстан өз миссиясын абыроймен орындады деп нық сеніммен айталам. Біз мемлекет басшысы белгілеген барлық басымдықтарды іске асырдық. Ал еліміздің жауапты және қағидаттық ұстанымы халықаралық қоғамдастық тарапынан жоғары бағаланды. Бұл істе біз барлық мемлекеттік құрылымдардың үйлесімді жұмысына сүйендік. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, сыртқы істер министрлігі атынан сіздерге нысаналы заң шығару жұмыстарыңыз үшін де, сонымен бірге халықаралық алаңдарда көрсеткен белсенді саяси қолдауларыңыз үшін де шын жүректен алғыс білдіремін. Министрдің айтуынша, біздің жұмысымыз елбасының кеңес мүшелерін арнаған қауіпсіз, әділ және өркендеген әлем құру үшін жаһандық әріптестікті нығайту жөніндегі Қазақстанның тұжырымдамалық көзқарасы саяси үндеуін толқанды іске асыру мақсатында құрылды. Бұл құжат мемлекет басшысының бейбітшілік 21-ші ғасыр манифестіне негізделіп жазылғаны белгілі.
Қазақстан күрделі халықаралық проблемаларды шешуде елдерді өзара түсіністік пен ынтымақтастықтың рухына біріктіретін әділ және адал брокер әлеуетін толығымен іске асырды. Сыртқы саясатын сенім, өзара құрмет және әріптестік негізінде қалыптастыратын елімізге және оның көшбасшысына деген сыйластық қатынас біздің қауіпсіздік кеңесіндегі барлық басымдықтарымызды толық іске асыруды қамтамасыз етуге мүмкіндік берді. Осы жұмыста біз мемлекет басшысының бастамаларын ашып көрсететін маңызды іс-қимыл мен қорытынды құжаттар қабылдай алдық. Қазақстан елбасы айқындаған жеті басымдықты сәтімен жүзеге асырды. Біз әлемдік қауымдастықтың ядролық қаруды таратпау режимін дәйекті нығайту үшін жалғастырдық. Қазақстанның кеңестегі күш-жігері жаһандық және өңірлік деңгейде әскери текетірес дәрежесін төмендету арқылы жаһандық соғыстың қаупін толық жою және оның алдын алу үшін барынша жағдайлар жасауға бағытталды. Тарихи түрде Орталық Азияның ажырамас бөлігі болып табылатын Ауғанстанға экономикалық және әлеуметтік дамуда бейбітшілік пен қауіпсіздікке төнген сын-қатерлерге қарсы тұруда көмек көрсетілді. Терроризмнен азат әлемге қол жеткізу тәртібі кодексінің қабылдануына мұрындық болдық. Қазақстан қауіпсіздік кеңесінің төрағалығы деңгейінде әлемдік қоғамдастыққа өзекті мәселелерді шешудегі сындарлы әрекеттерге икемділігін көрсете білді. Атап айтқанда, Ауғанстандағы қауіпсіздікті нығайту маңызды өңірлік экономикалық жобаларда, оның ішінде инфрақұрылымды дамыту, электрмен жабдықтау, сауда-саттықты кеңейту және транзит қызметтерін жолға қою сынды жобаларын іске асыруға жол ашады. Осылайша, қауіпсіздік кеңесінде Қазақстан алғаш рет төрағалық етті. Жұмыстың нәтижесі де көзге көрініп тұр. Айта кетері, кеңестің ресми отырыстары мемлекеттік тілде өтті. Бұл да жетістіктеріміздің бірі десек артық айтпаспыз. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман. Американың Алабама штатында құйын тұрып, 23 адам опат болды. Араларында балалар да бар. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша, құрбандар саны әлі де артуы мүмкін. Тағы 40-тан астам адам түрлі деңгейдегі жарақат алған. Жексенбі күні күндіз басталған құйын тұрғын үйлерді қиратып, талдарды құлатты. Салдарынан 10 мыңнан астам адам жарықсыз қалды. Өңірде 150-ге жуық құтқарушы жұмыс істеп жатыр. Штатта мектептердің жұмысы уақытша тоқтатылып, қолайсыз ауа райы туралы ескерту жасалды. Ал Ұлыбританияның оңтүстік батыс жағалауына Фрейя деп аталатын алапат дауыл жетті. Аймақта екпіні секундына 38 метрге жететін желден соң нөсерсілдеткен. Ағаштар тамырымен қопарылып, жолда көлік апаты жиіледі. Сонымен қатар электр желілері үзіліп, жағажайда толқын көтеріліп жатыр. Осыған орай жергілікті билік өңір тұрғындарын эвакуациялау туралы шешім қабылдады. Корнуолл графтығы мен оңтүстік Уэльс қаласында көлік жүрмей қалды. Метеорологтар дауыл әлі бір аптадай ойран салады деген болжам жасап отыр. Біздің елде Шығыс Қазақстанда мамандар мұздың көбесін сөгуге кірісті. Алғашқы жарылысты тасқын қаупы жоғары саналатын Шемонайха ауданындағы жоғарғы Уба өзенінде жасады. Осылайша сең қозғалып қатер біраз сейілді. Кейбір өзен көлдер елді мекендерге тым жақын орналасқан дейді құтқарушылар. Сондықтан тұрғындардың қауіпсіздігі басты назарда болмақ. Енді Алтай, Бесқарағай, Күршім және Қатонқарағай аудандары мен Семей аймағындағы бірнеше өзенде осындай шаралар атқарылады. На этой неделе запланирована закладка взрывчатых веществ. Облыс бойынша 27 учаскеде мұз қалың. Атап айтсақ, Ертіс, Уба, Бұқтырма, Қалжы және Күршім өзендерінде. Сондықтан осы аймақтарда міндетті түрде алдын алу шарасы ұйымдастырылады. Өйткені мұз кептелісі өзен ағысын тежеп, арнадан асырып жіберу ықтимал. Осы айда Ақмола облысында белуардан қар түсетін түрі бар. Синоптиктер жауын шашын мөлшері қалыпты деңгейден біраз жоғары болады деп болжам жасап отыр. Қардың қалыңдығы қазірдің өзінде былтырғымен салыстырғанда 33%-ке көп. Алайда қазіргі температура оның тез еруіне жол бере қоймайды дейді мамандар. Дегенмен бұл болжам ғана, сондықтан су айдындары жіті бақылауда. Қазгидрометтің бір апталық болжамына көз жүгіртсек, бүгінде Есіл, Сілеті, Шағалалы, Қалғұтан және Жабай өзендерінде ылғал мөлшері нормадан жоғары. Осыған байланысты мамандар жергілікті билік өкілдеріне қоймалардағы суды дер кезінде жіберуге кеңес беріп отыр.
Так если говорить в частности по реке Жабай. Егер Жабай өзенін айтар болсақ, жалпы Атбасар ауданында бұйыл қар 2018 жылдың осы кезеңмен салыстырғанда 21%-ке көп. Ал Сандықтау ауданында 60%-ке артық. Бұл цифрлар әлі де өзгеруі мүмкін. Себебі болжам апта сайын жаңарып отырады. Қостанай облысында бір тәулік ішінде қар құрсауынан 40 шақты адам құтқарылды. Арғалық Торғай тас жолында екі автокөлік тұрып қалған. Ондағы 12 адамның екеуі бала. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары арқалық Жезқазған жолында 3 адамды қауіпсіз жерге жеткізді. Таран ауданында қарға батқан 4 көліктің үйлерде құтқарушылардың көмегіне жүгінген. Наурызым ауданында да 3 көлік омбы қардан шығарылды. Астанадағы бейбітшілік және келісім сарайының бас директоры ұсталды. Астананың мамандандырылған ауданаралық тергеу сотының шешімімен Әділ Арын 2019 жылдың 26 сәуіріне дейін, яғни 2 ай қамауда отырады. Бұл жөнде Елорда сотының баспасөз қызметі хабарлады. Сот шешімі 28 ақпанда шыққан. Шардара су қоймасында тыйым салынған балық аулау құралдарын пайдаланған браконьерлер ұсталды. Мақтарал ауданының екі азаматы үлемелі резеңке қайыққа мініп, тоққа қосылған қармақ қолданған. Су маржанын заңсыз жолмен сүзгендерді тінту барысында 60 келі сазан және электр құралдар табылды. Браконьерлерді Охотзоопром мекемесі Қызылорда өңірлік филиалының инспекторлары мен Шардара орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі бөлімі мамандары бірлескен рейд кезінде ұстап, жергілікті полиция бөліміне тапсырған. Құрметті көрермен, дәл осы тақырыпты бүгін біз сұхбат бағдарламасында да кеңінен тарқататын боламыз. Әзірге жаңалығымыз жалғастырайық. Былтыр Ақтөбе облысында кәсіпкерлердің құқын қорғау кеңесі 22 арыз шағымды қарап, оның 17-сі бойынша оң шешім шығарған. Көбі жер, несие, субсидия мәселесі бойынша көмек сұрайды. Сол шағымдардың 60%-ы уақытылы шешім табады дейді мамандар. Десек те, жылдар бойы проблемасы шешілмей келе жатқан бизнес өкілдері бар. Солардың кейбірімен әріптесім Ақсәуле Байменше кездесті. Жайлаубай Саргубенов Қырамтау қаласында 13 пәтерлік тұрғын үй құрылысын бастайды. Қолында бар 36 миллион теңгеге қабырғаларын тұрғызып, коммуникациялық желілерін жүргізеді. Алайда төбесін жабуға және ішкі жұмыстарына қаражаты жетпей қалады. Үшінші топтағы мүмкіндігі шектеулі кәсіпкердің 3 жылдан бері қақпаған есігі жоқ. Банк құрылысы бітпеген нысанды кепілге алмайды. Сол бөлмелерін бәрін бөліп қойдық. Бәрі ең шамалы ғана жұмысы қалды. Бір 10 шақты миллион теңгеге. Сол енді қаражат банктер кредитке алмайды, ол бітпеген нысан деп. Банктың талаптары, олар төбесі бітпеген үйді залогқа алмаймыз дейді. Бізге келмейді дейді. Я баға оценка ешнәрсе істелмейді анау дейді. Кәсіпкер облыстық кәсіпкерлер палатасынан көмек сұрап барды. Мұндағы мамандардың айтуынша, екінші деңгейлі банктер мен қаржыландыру институттары мүлік кепілдігі болмаса тәуекелге бармайды. Мәселен шешудің бір жолы жергілікті әкімдікпен келісіп, мемлекеттік жекеменшік серіктестік негізінде құрылысты аяқтау. Бұл жерде аудан әкімдігінің қолдауы маңызды. Мысалы, элементарын салынып жатқан кезде қызығушылық білдіреді ғой, а мынау не салынып жатыр екен, бұнда қанша жұмыс орны болады екен, қандай қызмет көрсетіледі екен, бір интерес болу керек қой. Үй салам деп жатыр ғой да, ол үйге, үйдегі мысалы қалада да ауданда да керек қой, ол үйге бірінші сұраныс болу керек. Әңгіме сұраныстан басталады. Сұранысқа ана жерде мысалы зауыттар бар, жеке адамдар бар, олар ана үйді сатып ала ма, оның мысалы, бір шаршы метр қаншадан болады. Оның барлығы алдын ала анық болу керек, және сұраныс болу керек. Қырамтау ауданының басшылығы кәсіпкердің проблемасынан хабардар. Алайда құрылысы бітпеген үйді бюджет қаржысына сатып ала алмаймыз деп отыр. Сондықтан басқа жолдарын іздеп көрмек. Сметалық құжаттар жоқ, негізсіз болады бізге жеке адамнан ешқандай құжатсыз сатып алған. Инвесторларды іздестіріп, құрылысын аяқтап, бітіріп бермесе, ол кісінің тек вопросы бізге сатып алыңдар деп тұрған. Сол осы мәселеде қазір шешілмей тұрған сұрақ. Біз сатып алмаймыз. Жалпы былтыр 2000-нан астам кәсіпкер түрлі қаржы көздерінен 35 миллиард теңге көмек алған. Ісін жаңа бастаған 516 адам бастау жобасымен жеңілдетілген несие алса, 117 кәсіпкерге арнайы грант бөлінген. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, хабар 24.
Қарағандылық 350 мүгедек мемлекеттен берілетін көмектен қағылып отыр. Құлағы ауыр естейтін жандар енді наурыз айы бойы сурда аудармашылардың қызметіне жүгіне алмайды. Себебі тендер дұрыс өткізілмеген. Бүгін олар қалалық еңбекпен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне барып мәселенің шешілуін талап етті. Аталған бөлім қаңтар айынан бері екі рет байқау жариялаған, бірақ құжатта қате кетіпті. Тек 28 ақпан күнгі үшінші байқау сәтті өткен. Бірақ қорытындысы наурыздың 20-сында белгілі болады. Сондықтан ол қаржы сурда аудармашыларға жеткенше кемінде бір ай уақыт керек. Соның кесірінен мүгедек жандар ауруханаға барып ем ала алмай отыр, ал кейбіреуі нотариустағы, халыққа қызмет көрсету орталығындағы шұғыл жұмыстарын шегеруге мәжбүр дейді. Қалалық саңыраулар қоғамының төрағасы Дмитрий Шах. Бүгінгі күні біз жеке ғана ымдау тілі маманның нелері бар ғой, мамандарымен бар ғой, солармен жеке келісім шарт арқылы шеше аламыз бұл проблема. Сондықтан бұл кісілерге айтып тұрғаным, сол 20-сына дейін біз индивидуально каждый әрбір мүгедектің баратын жеріне жаңағы ымдау тілі маманының переводын аудармасын жасау тек қана сол бағытпен ғана шеше аламыз, басқалай шешетін неміз жоқ. Өйткені ол ақша конкурсқа салынып қойған ақша. Шығыс Қазақстан облысындағы халыққа қызмет көрсету орталығы кембағал жандарды жұмысқа қабылдап жатыр. Тек Өскемендегі орталықтарда бүгінде мүмкіндігі шектеулі 40 адам қызметке кірсе, тағы 20-сын қабылдауға дайын. Дәуренбек Қаусхановтың осы орталықта жұмыс істеп жүргеніне 5 жылдың жүзі болды. Қазір жаңадан жұмысқа тұрған жастарға білгенін үйретіп, тәлімгер болып жүр. Осындай мекемелерге мүмкіндігі шектеулі азаматтарды көбірек алған дұрыс болар еді. Өйткені бұл жерде ауыр жұмыс емес. Өз миымен жұмыс істейді. Ешқандай көп ауыртпашылығы қиындығы жоқ. Мемлекет осындай бағытқа көп қараса, үйде отырып қалған көптеген азаматтар бар, жұмыс істегілер келеді, бірақ мүмкіндігі болмайды да. Осындай жерде осындай көп мән берсе деп ойлаймын. Солтүстік Қазақстан облысында темір тұлпар тізгіндегісі келетін мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған автомектеп ашылды. Онда тірек қимыл жүйесі бұзылған жандар көлік жүргізуді үйренеді. Өңірдегі жаңашыл мектеп қала тұрғыны Сәлімхан Сәбитовтің идеясы. Қазір ол оқу құралы болып саналатын көлігін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында арнайы тіркеуден өткізген. Сәтін салса, көп ұзамай алғашқы 13 адамға көлік жүргізудің қыр-сырын үйретпек. Айта кету қажет, бұл оқу орны елімізде мүгедектерге арналған алғашқы мектеп. Бүгінгі күнде Петропавл қаласында 10766 мүгедек жан бар. Олардың ішінде 839 адам өзім сияқты миы жақсы істесе де, қол мен аяғында кішкене мүмкіндік шектеулері бар. Сондықтан мен Челябинск қаласына барып келіп, осы міне өздеріңіз көргендей, мынандай міне ручной деталь орнатып, бұл тек қана қолмен ғана жұмыс істейтін деталь. Бұл жерде міне қазір былай бассақ газ, сосын артқа бассақ тормоз істеп тұр. Және сол балаларды оқыту үшін инструкторға арналған қазір педаль орнатылып отыр. Павлодарлық тәртіп сақшылары сал ауруына шалдыққан балалардың көңілін аулап, сауықтырмақ ниетте. Осы үшін өңірдегі атты жасақ құрамы мүгедек балаларға иппотерапия курсын ұйымдастырды. Қызметтік аттармен серуендеуге алғаш болып, Самал оңалту орталығының тәрбиеленушілері келді. Жалпы сал ауруын атқа мінгізіп емдеу тәжірибесі әлемде кеңінен қолданылады. Ат табиғи тренажер. Оның жүрісінен адамның бұлшық еттері қозғалысқа түсіп, жүйке жүйесі тынышталады. Тепе-теңдікті сақтау үшін салт мінген адам бойын жинауға, өзінің әрбір дене қимылын игеруге жаттығады. Ал биікке көтерілу сенімділікті арттырады. Мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндер атпен серуендеп қана қоймай, қызметтік иттердің жаттығуларын көріп тамашалайды. Балаларға негізі иттер қызық, иттер, жылқылар қызық. Қалай айтсам енді, ит деген жеті қазынаның бірі ғой, итті сүю білу керек. Итпен, мысалы, ит деген әрқашан да сенің қасында жүреді, әрқашан сені тастап кетпейді, қандай қиын жағдай болса да. Біз бүгінгі шараға келген балалардың санына қарай 6 ат пен 2 итті қатыстырып отырмыз. Қолымызда негізі 70 жылқы мен 17 итіміз бар. Алдағы уақытта балалардың санына қарай көбейтетін боламыз.
Самұрық-Қазына қоры мемлекет басшысы жүктеген әлеуметтік бағдарламаларды орындауға көмектеседі. Бұл туралы ұлттық әл-ауқат қорының басқарма төрағасы мәлімдеді. Ахметжан Есімовтің айтуынша, былтыр Самұрық-Қазынаның табысы 33%-ке ұлғайып, ел қазынасына 1 триллион теңге көлемінде пайда келді. Сондықтан қордағы қаражат президент пәрменімен жүзеге асып жатқан бағдарламаларды жетілдіруге жеткілікті, дейді ол. Биыл қор денсаулық сақтау және білім беру салаларындағы жұмысты ширату үшін қомақты қаражат бөлуді жоспарлап отыр. Нақтырақ айтқанда, жас өркен және цифрлы жаз бағдарламаларының жүзеге асуына көмектеседі. Өткен жылы қордың табысын 33%-ке ұлғайтуға мүмкіндік алдық. Мемлекеттік бюджет түсімін 200 миллиард теңгеге арттырдық. Мемлекеттік бағдарламаларды орындаудан бөлек, президент жуырда жүзеге асыруды тапсырған әлеуметтік жобаларды іске асыруға да қауқарымыз жетеді. Сондықтан биыл біз әлеуметтік бағдарламалардың ауқымын кеңейтуді жоспарлап отырмыз. Алматы облысында көп балалы және аз қамтылған отбасыларды қолдауға 3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінеді. Бұл қаражат өңірде әзірленіп жатқан әлеуметтік карта аясында қарастырылмақ. Атап айтар болсақ, көп балалы отбасыларға арнап 120 пәтерлік екі үй салынады. Талдықорғанда құрылысы жүріп жатқан коттедж қалашығынан баспана беріледі. Сонымен қатар көп балалы аналарды жұмыспен қамтамасыз етіп, оларға курорттық демалыс орындарына жолдама беру, қоғамдық көліктерде тегін жүріп тұру мүмкіндіктері қарастырылып жатыр. Ал осындай отбасылардан шыққан балаларға мектеп, балабақшаларда тамақ пен мектеп формалары тегін беріледі. Жазғы лагерлерде ақысыз, сондай-ақ жоғары оқуға баратын талапкерлерге 100 грант бөлінеді. Әлеуметтік картада көп балалы және аз қамтылған отбасылардың үйлеріне газ жеткізу мәселесі бойынша да бірқатар жеңілдік қарастырылған. Нұр Отан партиясының тарихи съезінде берілген тапсырмалар негізінде бұл мәселелерді қайтадан қарап, бұл ауқымын кеңейтіп, нақты шаралар қолданылатын болады. Осы уақытқа дейін біз 3 миллиард теңге қосымша бөлінгенін айта кетсек, мына съезде берілген тапсырмаларға сәйкес бұл қаржының ауқымы бұдан да артуы мүмкін. Бұның нақты есебін біз облыстық мәслихаттың кезекті сессиясында анықтап алатын боламыз. Ақмола облысындағы кітапханашыларды мен музей қызметкерлерінің еңбекақысы еліміздегі ең төменгісі 40-20 мың теңгеден аспайды. Жүргізуші, электр маманы, көше тазалаушы секілді техникалық мамандардың да айлығы шайлығынан аспайды. Сондықтан мемлекет басшысының съездегі сөзі біраз жұмысшыларды елең еткізген анық. Енді олар жалақымыз көтеріледі ме деген үмітте. Айта кетейік, Нұр Отан партиясының съезінде елбасы үкіметке еңбекақысы төмен бюджеттік қызметкерлердің жалақысын 30%-ке көтеруді тапсырған болатын. Мысалы, қазіргі таңда біздің кітапханашылардың жағдайын айтсақ, өзім кітапханашы болғандықтан, біздің Көкшетау қаласының кітапханашыларының жалпы жалақысы 40-45 мыңнан аспайды. Ол әрине жас маман, жаңадан келіп жатқан мамандарға жұмысқа орналасқан кезде 40-45 мың жалақы өте төмен деп ойлаймын. Өткен біздің Көкшетау қаласының жаңағы тұрғын үй мәселесі қазір бізде өзекті мәселе. Көп мамандар бізде жаңа жалдамалы пәтерлерде тұрады. Оның қазіргі Көкшетау қаласында ең төмен жалдамалы пәтер 50-55 мың. Сонымен салыстырсаңыз, әрине ол сәйкес келмейді. Осы музейінесінде өнерінде сол бірге жұмыс істейміз сол кісілермен. 30 мыңнан алайын деп зарплата шығарғанда. Ол өзіме жетпейді маған бірақ алғанда. Жалғыз қызым бар үшін айтқанда. Кім болып істейсіз? Плотник болып істеймін. Плотник болып. Қанша жыл болды сізге қалды? Уже 7 жыл ма, 8 жыл болып қалды. 8 жыл несінде оқылды. 8 жылда оқылды, істеп отырған. Қостанай облысының билігі 17 мыңдай тұрғынға атаулы әлеуметтік көмек береді. Қолынан іс келетіндер осындай мемлекеттік жәрдемақы есебінен өз кәсібін ашқан. Айгүл Есмағамбетова 4 баланың анасы. Кезінде мемлекеттік мекемеде істеді, ал бір жыл бұрын жұмыссыз қалды. Көп ойланбастан жұмыспен қамту орталығына хабарласып, атаулы әлеуметтік көмекке ие болды. Жәрдемақыны шағын кәсіп ашуға жұмсады. Қазір көп балалы ана денсаулық клубын басқарып отыр. Неше түрлі адамдар келеді, әртүрлі өздерінің аурулары бар деген сияқты, әртүрлі проблемалар бар. Соларға барлығына көмектесетін жағдайға жеттім. Сол осы бір жылдан артық жұмыс істеп келе жатырмын осы кабинетте,
осы жерде. Биыл өңірдің 17 мың тұрғыны атаулы әлеуметтік көмекпен қамтылады. Табысы жоқтарға қаражат бөлумен қатар жұмыспен қамтуда жәрдем қарастырылады. Бұл оқыту курстары жастар тәжірибесі және қоғамдық жұмыстарға тарту негізінде іске асырылады. Бұрын олар әлеуметтік көмекті жұмыссыз ретінде алып жүрсе, енді міндетті түрде еңбекпен қамтылады. Халық арасында осындай арқа сүйеушілік мінезді жоюды мықтап қолға аламыз. Облыстағы әлеуметтік жұмыс орындары 500-ден 740-қа, яғни 1,5 есеге көбейеді. Қоғамдық жұмыс орындарына қосымша 650 миллион теңге бағытталады. Многодетные женщины, они будут работать на санитарно-уходных работах. Көппалалы отбасылар санитарлық күту жұмыстарына жұмылдырылады. Жаз бен көктем мезгілдерінде, яғни бар болғаны жарты күн жұмыс істейді. Оларға бұл тиімді. Қысқа мерзімді қайта даярлау курстарына облыс бойынша 2075 адам жұмылдырылады. Олар механизатор, аспаз, дәнекерлеуші, тігінші сияқты мамандықтарды меңгеріп шығады. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24. Енді кезекті сұхбат бағдарламасына берейік. Жоғарыда айтқанымыздай, бүгін талқыға түсетін тақырып бұл заңсыз аң аулау мәселесі. Бақытжан, студия қонағымен таныстырып өтсең. Рахмет, Бауыржан. Бізде бүгін қонақта Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігі Орман және аңшылық шаруашылығы комитетінің баспасөз хатшысы Сәкен Ділдахмет. Сәкен мырза, статистика қандай? Жалпы заңсыз аң аулайтындар азайып келе ме, әлде көбейді ме? Жыл сайынғы заңсыз аң аулаушылық көрсеткіші бұл тұрақты түрде деп айтса болады, қатты өзгеріссіз. Түсінікті. Тақырыптар қарай сұхбат айдарында жалғастырамыз. Сәкен мырза, студиямызға тағы да қош келдіңіз. Мына білуімше, жақында сіздердің арнайы экспедициямен итбалықтардың популяциясын зерттеу үшін Каспий теңізінен барып қайттыңыздар. Экспедиция қалай өтті жалпы? Қандай әсер алдыңыздар? Қош көрдік. 2019 жылдың ақпан наурыз айларында, қаңтар айының соңынан бастап, Каспий теңізінде итбалықтың популяциясын зерттеу бойынша ғылыми экспедиция жұмыстары ұйымдастырылды. Бұл жұмыстың басты мақсаты бүгінгі күндегі итбалықтардың популяциясын анықтау, сонымен қатар жаңағы түрлі аурулардың пайда болу ошақтарын алдын ала анықтау, экологиялық жүйенің қаншалықты деңгейде өзгергені соны анықтау қолға қойылған болатын. Бұл Қазақстан, Ресей елінің мамандары, сонымен қатар сыртта Иран елінің мамандары қатысты. Жыл сайын Каспий теңізінде, яғни осындай итбалықты зерттеу бойынша экспедиция ұйымдастырылады. Биылғы экспедицияға да өзімде барып қатысып келдім. Жалпы қалай жүреді бүгінгі таңда Каспий теңізіндегі итбалықтардың жағдайы, популяциясы қандай, осы бағытта үлкен зерттеу жұмыстарына қатыстым. Жалпы қалай екен нелер, браконьерлер жалпы осы итбалықтарды ұстар кезде не мақсатпен ұстайды жалпы? Ең біріншіден осы жерде атап өтейік, мынау Каспий теңізі 5 мемлекетпен шектескеннен кейін 4 мемлекетте жалпы итбалыққа браконьерлік жоқ, тек Ресейде ғана жыл сайын лимит беріліп, бұл итбалық ауланады. Көбінесе біздің көрсеткіштер, ғылымның көрсеткіші бойынша итбалықтардың өлім себептері, яғни бірінші себебі бұл браконьерлік жаңағы балық аулау құралдарына түсіп қалады. Екінші себептері мынау Каспий теңізінде ары бері өте үлкен кемелер жүреді ғой, қыстың уақытында жүрген кезінде итбалықтар өздері үлкен жаңағы мұздардың үстіне төлдейді. Сол кезде мұз кесетін үлкен кемелер осы итбалыққа жаңағы орналасуына, оны төлдеуіне қарамай жаңағы таптап өтіп жатады. Міне осында өте үлкен фактор деп атап өтсек болады. Негізгі мынау каспийлік итбалық деп атаймыз. Бұл әлемдегі ең кішкентай және де эндемик болып келеді. Бұдан басқа бұндай түрі жоқ. Кезінде 2 миллион жыл бұрын мұхиттардың, материктердің бөлінісі кезінде солтүстік Антарктика, Арктика деп жатады. Сол жерден бұл итбалық Каспий теңізіне қоныстанған болатын. Өткен ғасырда, 20-шы ғасырда жалпы бүкіл Каспий теңізі бойынша итбалықтар ауланған болатын. Әсіресе күшіктер төлдеген кезде өте ақ жүнді болып төлдейді. Бұны өндірісте қолданды күшіктердің, оның терісінен тон,
бас киім тігетін, ал үлкендері өндіріске кетіп, жаңағы денесінің 80% майдан тұрғаннан кейін, оны жаңағы әртүрлі мақсатта, соның бірі сабын жасау мақсатында қолданған болатын. Бүгін енді көптеген экологиялық ұйымдар болсын, Ресей мемлекеті, біздің мемлекеттің экологтары болсын, бас көтеруде, яғни біздің бастапқы бүгінгі таңда проблемалар Каспий теңізіндегі итбалықты бүгінгі таңда нақты саны жоқтығында. Ресей тарапы... Жалпы осы саны қалай жүргізіледі осы итбалықтарға қатысты? Ресей тарапы 300 мың бас десе, біздің тарап, яғни 100 мың басты құрайды. Енді санақ тарапы түрлі жаңағы технологиямен жүргізіледі. Бірінші технология бұл әуеден бақылау арқылы, әуеден ұшақпен ұшып, оның жаңағы фотоға түсіреді. Фотоға түсіргеннен кейін бұл фото өңделіп, оның санаға шығады. Екіншісі, бұл жаңа өз сөзім айтып кеттім ғой, қысты күні бұлар төлдеген кезде мұзға төлдейді. Қайықпен кемемен жүріп-жүріп, тянақ түрде бақылап, фотоға түсіріп жүргізіледі. Енді бұл жерде елдер арасындағы қазіргі таңда ортақ жұмыстың бірі, яғни ортақ бір методика бойынша бірдей уақытта санақты жүргізу керек. Сол көзде біз Каспий теңізінде қаншалықты итбалықтың қалғаны, оның санын, нақты популяциясын анықтай аламыз. Енді ауыл шаруашылық министрлігі сонымен қатар Балық зерттеу институты, гидробиология институты, Ресейдің Северск қаласындағы институттары бүгінгі таңда бұл итбалықты кеңінен зерттеуде. Қазіргі таңда министрлік тарапынан, жаңағы Ресей тарапынан бізде ортақ бағдарлама ұсынылатын болады бір айдың көлемінде. Мынау Қазақстанның экологиялық институттарына сонымен қатар министрлік тарапынан бізде өте үлкен жаңағы бастама көздеп отырмыз. Бұл яғни Каспий теңізінде алғашқы рет, яғни бірінші рет болып осы итбалықтарға арнап ерекше қорғалатын аймақ құру. Яғни бұл не резерват болады, мүмкін қорық болуы мүмкін, мүмкін ұлттық парк болуы мүмкін. Бұның бастапқы мақсаты бұл ерекше қорғалатын аумақ болғаннан кейін итбалықтарды қорғау, оларды сақтау, болашақта олардың ғылыми мақсатта зерттеу жұмыстары және де бізде көптеген кездесетін көктем шыққан кезде Ақтау, Атырау қалаларында, Каспий жағалауында түрлі итбалықтар жаңағы өлекселері, одан бөлек жаңағы құйрықтары үзілген балықтар кездесіп отырады. Яғни бұл ерекше қорғалатын аумақты ашатын болсақ, арнайы реабилитациялық орталық құрылатын болады. Бұл орталықта біз оларды емдеп, жаңағы балықшылардың ауына түсіп қалатын болса, ол жерден алып жергілікті халықты да тартып, бұл итбалықты қорғау жұмыстарына осындай бағыттар көзделуде. Енді қазіргі жоспарда біз техникалық, экономикалық негіздемесін даярлау үшін бюджеттік негіздеме дайындап қаржы министрлігіне және де экономика министрлігіне жолдайтын боламыз. Яғни бұл екі министрлік тарапынан қолдау табатын болсақ, ендігі біздің мақсат осындай экономикалық негіздемесін, оның биологиялық негіздемесін жасап, яғни үкіметке біз ұсынатын боламыз. Яғни болашақта үкіметтің қаулысына бекітіліп жататын болса, осы Каспий теңізінде, яғни бізде ерекше қорғалатын аймақ құрылатын болады. Жалпы бұған дейін бұндай экспедициялар ұйымдастырылып жүрді ма? Соңғы экспедиция қанша уақытқа созылды жалпы? Негізі бұған дейін жыл сайын экспедиция ұйымдастырылады. Экспедицияның ұзақтылығы екі аптадан бір жарым айға дейін бағытталады. Түрлі экологиялық институттар, бұдан бөлек жаңағы Каспийдегі жұмыс жасап жатқан мұнай компаниялары осы экология бастамаларына көңіл бөліп экспедициялар ұйымдастырады. Экспедиция құрамына жалпы кімдер кірді, мүшелер жалпы? Біз шыққан тележурналистер біреулері бар ма жалпы? Біз шыққан экспедицияда бұл орталық азиялық экологиялық мәселелерді зерттеу институтының мамандары, ресейлік Северск атындағы институт, Маңғыстау облыстық орман шаруашылық және жануарлар дүниесі инспекцияның ихтиолог мамандары және де ауыл шаруашылық министрліктің мамандары қатысты. Яғни бұл жыл сайын ұйымдастырылады, тек Қазақстан ғана емес, Иран да, Әзербайжан да мемлекеттердің ғылыми қызметкерлердің қатысуымен өтеді. Енді мына браконьерлер мәселесін алға жалғаса, соңғы кезде бұл білесіз өзіңіз өте өзекті мәселе, жалпы браконьерлермен күрес жалпы ел бойынша қалай жүзеге асып жатыр жалпы? Браконьерлермен күрес еліміздің барлық 14 облысында
түбегейлі жүрет, яғни орман шаруашылығы жануарлар дүниесі комитетіне тиесілі 14 аумақтық инспекция бар. Бұдан бөлек Охотзоопром, жаңағы Қазәуе орман қорғау мекемелерінің инспекторларының күшімен бізде еліміздің барлық аумағында Қазақстанның флорасы мен фаунасын қорғау жұмыстары жүреді. Соңғы уақытта барлық ақпарат құралдарында өздеріңіз көріп жатсыздар, өте бесенді талқылануда, халықтың назарына жетуде. Бұл басты көрсеткіш, бұл инспекторлық құрамның жұмыстың жүруінде болып отыр. Қазақстанда 100-ден аса инспектор бүкіл территориямыздың аумағында еліміздің табиғатына жауап береді. Жыл сайынғы бізде браконьерлік көрсеткіштердің саны көрсетіп тұрғандай, бұл браконьерлік әлі де тоқтамауда. Басты себептерінің бірі деп те айтамыз, яғни бұл браконьерлік шығатын азаматтарының бұның белгілі бір табыс көзі ретінде көріп алуы. Екіншіден, өңірлерде, аудан аймақтарда халықтардың жаңағы жұмыстың жоқтығынан шығатын факторлер бар. Үшінші себептердің бірі бүгінгі таңда мемлекет тарапынан қорғау жүргізетін инспекторлардың біздің техникамыздың браконьерлерге қарағанда әлдеқайда әлсіздігінде. Мысал ретінде киікті келтірейік, киікке шығатын өте үлкен ұйымдасқан топтар бар. Олардың астындағы көліктерін көретін болсаңыз, кәдімгідей үлкен маркілі жүктер, жабдықталған қар жүргіш машиналары өте жоғары жылдамдықта. Әне бұлардың да кәдімгідей үлкен кәсіпке айналдырып атқан себебі болып отыр. Біздің жалпы техникалар неге жаңартпасқа, жалпы неге кедергі болып жүрсің? Кедергі басты себеп бұл қаражат, яғни министрлік. Қаржы министрлігіне 2019-2021 жылғы 3 жылдық бюджеттік бағдарламасына біз 1,5 миллиард теңгеге бюджет ұсынған болатынбыз. Яғни 1,5 миллиардқа түгелімен еліміздің табиғатына жауап беретін органның техникалық материалдық базасын жаңарту бойынша бізге, яғни қолдау білдірілген сома 1,5 миллиардтан 600 миллионға жуық теңге жаңағы қолдау берілді. Осы бюджетті біз пайдаланып қазір мүмкіндігімізше жаңартып жатырмыз. Сонда да бізде бұл жаңартуды талап етеді, керектігін көрсетеді. Осы екі апта бұрын мәжілісте браконьерлік бойынша депутаттардың отырысы өтті. Басты мақсат, яғни инспекторлық құрамның жағдайын жақсарту, бұлардың жалақысы, жаңағы жаңалықтардың өздеріңіз келтіріп отырсыздар. Ақтөбенің өзінде 30-40 мың айлық дейсіздер. Бізде еліміздің орманына жауап беретін орманшының төменгі айлығы 30 мың теңгені құрайды. Ол табиғатпен алысады, оған келетін браконьер де бар, оған да келетін жабайы аңдар бар, түрлі өрті де бар. Қарап отырсақ, міне осы тарапта бізде көп жұмыс жасап жатырмыз. Яғни жалақыларын көтеру мақсаты. Екінші басты себептердің бірі бұл нормативтік базаны жетілдіру жолдары. Осы уақытқа дейін көптеген заңдарға өзгерістер енгізілді. Қазір де өзгерістер енгізілді. Басты мақсат, біз қылмыстық жазаға тартылған браконьерлерге нақты жазаны беруді қазіргі заң жобасына жыл сайын ұсынып жатырмыз. Браконьерлікпен ұсталады, бірақ та шартты түрде условно дейді ғой, 3 жыл, 4 жыл болмаса 2 жылға соттың шешімі бостандығынан айыратты, бірақ та сол азамат бір ай өткеннен кейін қайтып браконьерлікпен айналысады. Қарап отырсақ, заңның жеңілдігін пайдаланып біліп алған браконьер ол уайымдамайды. Бір браконьерді 30 киікпен ұстап аламыз, мемлекетке 60-40 миллион айыппұлын төлейді де, шартты түрде бостандыққа шығады да, бір айдан кейін қайтып ұсталады. Қарап отырсақ, бұл азаматтар үлкен бір бизнестік жүйемен енгізіп алғанды көріп отырмыз. Сондықтан да бұл тарапта, яғни өте күрделі радикалды тұрғыда бұл салада өзгерістердің керектігін талап етеді. Түсінікті. Енді мына біздегі Қазақстандағы еліміздегі браконьерлік көбінесе балыққа құмар, мысалы әсіресе бекіре тұқымдас балықтарға. Мен жақында осы павлодарда мысалы 3-4 күн бұрын 20 келі балықтар келген браконьерлерден. Осы жалпы басқа өңірлерде де бар ма? Қай өңірде браконьерлер көбірек ұсталады жалпы? Қазақстанның барлық өңірінде браконьер бар десек те болады. Бұл жан жануардың балықтың түріне байланысты. Мысалға батыс өңірді алатын болсақ, басым көпшілігі анау қызыл балық, бекіре дейді. Осы жаңағы балықтың түрімен браконьерлік фактілер бізде көп кездеседі. Орталық Қазақстан, батыс Қазақстан,
Қызылорда облыстарында киіктің факторлары көп кездеседі. Кеше ғана мынау Павлодар облысының Ертіс өзенінің маңында екі азамат ұсталған болатын. 20 келі бекіре тұқымдас балығын ұстады, заңсыз аулаған болатын. Айыппұл мөлшері бүгінгі күні шамалап 500 миллион теңгені құрайды. Яғни бұндай фактілер көп. Біз ел арасында бұқаралық ақпарат құралдарының көмегімен халық назарына салып жатамыз. Яғни мынандай рұқсат етілген, мынандай рұқсат етілмеген аңның жануардың түрі бар. Бұған аңшылыққа шығуға болмайды. Алдын аламыз. Табиғатты қорғаңыздар, сақтаңыздар. Заң бұзылған жағдайда мынандай айып болған, мынандай жазаға тартыласыздар деп те біз ақпарат көзімен жеткізіп те жатамыз. Білімше мына ақпанның 16-сынан бастап маусымның 14-іне дейін елімізде жалпы құсатуға тыйым салынды. Бұған дейін жалпы тыйым салынған бет, соған тоқтала кетсеңіз. Осыған тоқталайық. Жыл сайын, мынау 2016 жылы қараша айында Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің бұйрығымен көктемгі аңшылыққа 16 ақпаннан 14 маусымға дейін тыйым салынған болатын. Бұл тыйымның салудың басты себебі дейік, яғни еліміздегі құстардың саны күрт азайып кетті. 2015 жылы 2014 жылмен салыстырғанда мынау үйрек, қаз, ұшып кететін құстар болады ғой. Солардың саны 2 миллионға дейін қысқарды. Басты себебінің бірі әрбір жануар болсын көктем шыққан кезде төлдейді. Дәл сондай құстар да көктем шыққан кезде жұмыртқалайды. Аңшылар аңға шыққан кезде ол құстың түрін ажырата алмайды. Аналық па, аталық па? Мысалға аталығын атып алады. Аталық деп отырғанымыз бұл құстың көбеюіне ең бастапқы себебін тигізетін жаңағы фонды, генофонды болып келеді. Осыны сақтап қалу мақсатында осындай өзгерістер енгізілген болатын. Биыл үшінші жыл енуде, яғни бұл бұйрық күшіне енуде. Енді жылдық көрсеткішпен салыстыратын болсақ, біріншіден, яғни әкімшілік жазаға тартылатын азаматтар 2017, 2018 бен 16 мен салыстырғанда бізде жыл сайын, яғни 15-20%-ға азаюда. Яғни бұл көктемгі аңшылыққа тыйым салудың себебін тигізіп жатыр. Екіншіден, Қазақстанның су айдындарында біздің аумақтық инспекция мамандарының бақылауымен көктемгі мерзімде жаңағы үйрек, қаз дейміз, шақылдауық дейміз, осындай құстарының санын көбеюін де көрсетіп отыр. Тек бізде ғана емес, мынау Еуропаның 38 мемлекеті, жақындаған ғана Қалмыкия, Белоруссия, Ресейдің 6 облысында осы көктемгі мезгіл кезінде аңшылық дейміз, құсату дейміз тыйым салынды. Басты мақсат осындай генофонды сақтап қалу. Енді құсқа ғана емес, бұл мезгілде бізде барлық аңаулаудың түріне тыйым салынады. Аңшылық шаруашылықтар, бой көтерген аңшылық шаруашылықтар бұл тарапта, бұл уақыт ішінде көп экономикалық шығынға ұшырамайды. Неге десеңіз, мынау көктемгі мезгілде құстың атуы бір 15 ақ күн беріледі. Бұл қыс ерте жаңағы көктем ерте түсі мүмкін, болмаса көктем кеш түсі мүмкін. Құстар осыған байланысты келу уақыты да әртүрлі болады. Сондықтан да бұл тарапты да біз зерттеп қарадық. Яғни экономикалық тұрғыда аңшылық шаруашылықтарға да жаңағы өзінің кері әсерін тигізбейді. Сондықтан да бұл тарапта аңшылық шаруашылықтар болсын, аңшылар болсын, күзгі аңшылық кезінде, яғни аңға шыға алады. Яғни басты мақсат бұл еліміздің флорасы мен фаунасы деп жатырмыз ғой. Табиғатындағы барлық құсандарды сақтап қалу. Яғни осында мемлекет, осында жолға, гуманистік жолмен бағытпен жұмыс жасап, яғни сақтап қалу жолдарын бекітуде. Білімші жақында жалпы қорғалжын қорығында да балық аулауға тыйым салды, аң атуға тыйым салды. Себебі неде? Біріншіден, қорғалжын қорығында аң атылмайды, бұл ерекше қорғалатын аймақ. Екіншіден, жыл сайын қысқа мезгілде қатты аяз болған кезде, мынау желтоқсан аяғы, қаңтар, ақпан айының басында қорғалжын мемлекеттік қорығының аумағында 5 өзен көлі бар. Сол жерде біз, яғни, үш жаңағы көлде балық аулауға рұқсат береміз. Бұл балық аулаудың түрі мелиорациялық балық аулау дейді. Яғни қысты күні өзен көлдерге балықшылар жібереміз. Басты себеп, яғни ауа жіберіп тұру керек. Егер де қысты күні мұз қатқан кезде өзен көлдерге ауа жіберілмейтін болса, онда балықтар көктемгі мезгілде ауаның жеткіліксіздігінен қырылады. Осыны алдын алу үшін біз осындай балық аулауға рұқсат береміз. Енді қорғалжын қорығындағы балық аулауға тыйым салған себебіміз қазіргі таңда осы көлдердің бағытында киіктер
миграцияланып жатыр. Яғни балықшылар киіктерге өте үлкен психикалық жаңағы фактор туғызбау үшін біз балық аулаудың жабудың басты себебі осы болды. Былтырда факты кездескен, осы Сұлтанкелді көліне балықшылар шыққан кезде бір киіктің текесін артынан қуып жүріп ұстап алып, онымен фотоға, селфиға түсіп, жаңағы әбден жабайының мазасын кетірген болатын. Яғни бұл халықтың өзі көрсетіп отыр, осындай іске баруға мүмкіндікті туу мүмкін оларда. Сондықтан осындай түрлі фактілерді алдын алу үшін біз жаңағы балық аулауға тыйым салған болатынбыз. Сәкен мырза, біз студиямызға келіп, сұхбат берген сізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігі Орман және аңшылық шаруашылық комитетінің баспасөз хатшысы Сәкен Ділдахмет. Бауыржан, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Бақытжан. Отандық дизайнерлер арасында алтын оймақ байқау жарияланды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл сайысқа еліміздің кез келген азаматы қатыса алады. Олар әскерлік киімнің үздік дизайны, спорттық және балалар киімі, үйге арналған тоқыма заттар, сондай-ақ ұлттық әшекейлердің дизайны аталымдары бойынша бақ сынайды. Туындылардың барлығында ұлттық ою-өрнектің белгілері болуы тиіс. Сонымен қатар спорт аяқ киімінің де үлгілері қабылданады. Байқауға қатысуға ниетті азаматтар бүгіннен бастап өтініштерін жолдай алады. Үш кезеңнен тұратын сайыс қорытындысы жылдың соңында белгілі болмақ. Жеңімпаз дизайнерді марапаттау рәсімі 25 желтоқсанға жоспарланған. Бұл конкурстың ең бастамасында алдымызға қойған мақсатымыз елбасы бір емес бірнеше рет тапсырма түрінде, бағдарлама түрінде белгіледі. Жеңіл өнеркәсіпті көтеру керек. Ал енді санға тоқтайық. Бүгінгі таңда осы жеңіл өнеркәсіптің саласында қызмет етіп жүрген қыз-келіншектердің саны 90% екен. Алтын оймақ құлағы қазаққа жағымды, мәні де, сәні де түсінікті. Осы жалпы ұлттық байқау бәрліктеріне қызық болады деп сенімдіміз. Әлемнің 14 елінен келген әйгілі шахматшылар ертең Астанада бақ сынайды. Ел тарихында алғаш рет шахматтан командалық әлем чемпионаты басталады. Спорттық жарыс айналым жүйесімен өтіп, 9 кезеңнен тұрады. Бірегей дуда 14 наурызға дейін жалғасып, осы күні шараның ресми жабылу салтанаты ұйымдастырылмақ. Ел намысын Жансая Әбдімәлік, Динара Сәдуақасова және Қазақстан құрамасына қайтып оралған Бибісара Асаубаевасында танымал спортшылар қорғайды. Айта кетейік, Бибісара соңғы 2 жылда Ресей құрамасының сапында болған еді. Бибісара Қазақстан азаматтығын ауыстырған емес, ол спорттық бағыттағы азаматтықты ауыстырды. Біз Қазақстан шахмат федерациясы және құрама Бибісарасында талантты спортшыларымыздан айырылмауымыз керек деп ойлаймыз. Себебі ол маңызды жарыстарда сүрінбей өтуге, жоғары нәтижелерге жетуге айтарлықтай септігін тигізеді. Шығыс қазақстандық альпинистер мұзтаудың бегіне шықты. Бұл теңіз деңгейінен 3000 метр жоғары орналасқан шың. Спортшылар таудан құзар басына шығуға бұған дейінде біраз әрекеттенген тек 5-ші рет. Осы жолы ғана шыңға табан тіреді. Соңғы 20 жылда қыс мезгілінде мұзтауға шығуға ешқандай альпинистің жүрегі дауаламағанға ұқсайды. Сондықтан бұл сайыпқырандардың қазіргі әрекеті рекорд болып тұр. Альпинистер күніне 9 сағаттан астам құз жартас арқылы өрмелегенде 3 шақырымға ғана көтерілген, ақыры 5 тәулік дегенде аспанмен таласқан мұзтаудың шыңына шықты. Арнайы көлікпен шықсақ та қардың көптігінен діттеген жерге жете алмадық. Дегенмен алғашқы бір-екі күн тырысып көрдік, бірақ ол әрекетіміз бос уақыт жоғалту екенін білдікте, досым екеуміз аяққа шана байлап ары қарай жаяу кеттік. Сол шешіміміз дұрыс болыпты. Санаулы минуттардан соң орыс тіліндегі жаңалықтарды әріптесім Әлфия Хайдарова жеткізеді, ал біздің әзірге айтарымыз осы.